Бұл жер не болды деп ойлайсыздар? Бұл жер кей деректер бойынша шомылатын жер болған екен. Және кейбір деректер бойынша хан жаһанның гаремі болған екен. Яғни өзінің 4-ші, 5-ші, 100-ші деген сияқты әйелдерінің демалатын жері болған екен. Мына алдағы мешіт ақ мешіт деп аталған екен. Бұл жерде тек қана мешіт қана емес, түрмеде болған екен. Дәл қазіргі уақытта ол жер жабық тұр. Жалпы бұл форт, бұның ішінде барлығы бар. Кітапханасына дейін болған, джакузи, түрме, кейбір адамдарға арналған түрме, жаһан ханның өзі де отырған түрмесі бар. Бұның ішінде барлығы керектінің барлығы осының ішінде болған. Және керек уақытында бұл қорғаныс құралына да айналған. Сонымен қатар қонақтарды да қарсылайтын жерде болған. Былайша айтқанда барлығына керек нәрсе осы жерде болған екен. Тіпті көп уақыт бұны қоршауға алатын болса, көп уақытқа дейін сумен қамтамасыз етіп отыратын осындай үлкен құдығы болған екен. Сол құдық әлі қазіргі күнге дейін сақтаулы. Түбінде суда бар. Сондықтан моңғолдар барлығын ойластырып әдемі керемет жасаған екен.